Астанада білім күні қарсаңында 7 жайлы мектеп пайдалануға беріледі. Қазір құрылыс жұмыстарының 95% аяқталған. Білім нысандарын Аманат партиясының белсенділері мен қалалық мәслихат депутаттары аралады. Жаңадан берілетін мектептер 2000 оқушыға арналған. Мектептердің жаңа оқу жылына дайындығын бақылап көріп жүрміз. Енді аталмыш мектепті біз жайлы мектепті қазір 1 қыркүйекте ашылады деп жоспарлап отырмыз. Қазір дайындығын өзіміз көрдік, көріп қолымызбен ұстадық. 95-97% дайын, барлық жабдықтары келген, тек қана мына майда жөндеу жұмыстары қалған екен. 1 қыркүйекке Алла нәсіп етсе барлығы ойдағыдай беріледі деген сенімдеміз. Жалпы ауданның өзі қарапайым мектептерге қарағанда 20% үлкен. Бұның ішінде және үлкен жаңағы спорт залдар, әрбір оқу жаңағы бастауыш сыныптарға, жоғарғы сыныптарға арналған бөлек кіреберістер бөлек орнатылған, олар бір-бірімен араласпайды. Және робототехника класстары, STEM лабораториялар дейміз, соның бәрі осы біздің балаларымызға қолданылуға осы 1 қыркүйекте беріледі. Сала мамандардың айтуынша, бас қалада 22 жайлы мектеп салынуда. Қыркүйек айында 7-уі пайдалануға берілмек. Ал жыл соңына дейін 10 білім ұясының құрылысы аяқталады деп күтілуде.